ВКонтакте желісінен Ақтөбе сауда үй-продай парақшасында кассетті көрдім. 5 шамасында ол балаға жаздым. Кешкі 9-ға дейін кассетті сатпауын сұрадым да. Айттым 10 мың теңгеге алып кетем дедім. Кешкі 9 шамасында оған хабарласып, үйін алдына бардым. Ол бала өзі шығып, әділет есімді бала кассетті көрсетті. Сосын мен оған өзімді полиция қызметкері ретінде таныстырдым да, қорқытып ақша сұрадым. Айттым оған то, что кассетке статья бар екенін. Ол қорққаннан маған ақшаны берді, 12 мың теңге өзінің шотынан шешіп алды. Мен ақшаны алып, соның үйге қайттым. Келесі күні 12.02.2023 жылы мен оны Есеп Бату көшесінде Жанар сауда үйінің алдына шақырдым. Айттым, то, что шаруаң шешілмей жатыр, ақша тағы да үстінен қажет дедім. Сосын оның телефонын ломбардқа барып тапсырдық. Телефон iPhone 11 Pro-ны барып ломбардқа тапсырдық. Сосын оны 121 мың теңгеге тапсырып, ол маған ақшасын берді. Жасаған іс-әрекетіне мен шын жүректен өкінемін, кінәмді толық мойындаймын.